Солтүстік Қазақстан облысында серпін бағдарламасының қатысушыларын баспанамен қамту мәселесі қаралып жатыр. Оларға үй сатып алу үшін экономикалық мобильді сертификаты берілуі мүмкін. Бұл туралы республикалық серпін жобалық кеңесінің Петропавлда өткен көшпелі жиынында премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Жиынға жергілікті атқарушы билік өкілдері, студенттер мен жұмыс берушілер қатысты. Манаш Қозыбаев университеті халықаралық білім беру бағдарламасының жүзеге асырды. Олар Американың Аризона университетімен әріптестік орнатып, қос дипломды оқыту жүйесін енгізді. Сонымен қатар студенттер су ресурстарын басқару бойынша қытайлық профессормен ғылыми зерттеу жүргізіп жатыр. Сізді келгеніңізге өте қуаныштымыз. Мен ойлаймын, біздің елмен сіздердің елдеріңіз ортасында өте жақсы студенттерді даярлау жөнінде өте үлкен жұмыстар болады. Үкімет басшысының орынбасары Тамара Дүйсенова университет зертханаларын аралап студенттермен сөйлесті. Олардың арасында серпін бағдарламасының түлектері де бар. 2016 жылы осында оқуға түстім. Өзім Түркістан облысы Қазы орталдағы Ашуба елді мекенінен боламын. 2020 жылы оқуды аяқтап, университет тарапынан ұсынылған жұмыста жұмыс жасап отырмын. Алдағы уақытта менің жоспарларым осы қаламен байланысты тығыз. Солтүстік Қазақстан облысында серпін бағдарламасы бойынша 1350 студент білім алды. Қазір елімізде олар үшін республикалық және өңірлік жобалық кеңселер ашылып жатыр. Енді мамандар оқуға түскен әр баламен жеке-жеке жұмыс істейді. Арнайы офис жасалған. Сонда әр баланы бірінші курстан түскеннен кейін қасында жүріп, оған осы жерде жерсіну, үйрену, практикадан өту және болашақ жұмысқа тұруға дейін барлығын қолға алған. Ендігі міндет серпінмен диплом алғандарды еңбекпен қамту. Бұл ретте жергілікті билік 300 кәсіпорынмен келісім жасасты. Бағдарлама түлектері өндірістік тәжірибеден өтіп қана қоймай, сол жерге жұмысқа тұра алады. 2021-ден бастап университетпен параллельный олардан студенттеріне стажировкаға қабылдаймыз. Бітірген университетті бітірген кісілерді жұмысқа қабылдаймыз. Серпін бағдарламасы бойынша басқа регионлардан келген студенттер бізде стажировка жасайды. Вице-премьер Тамара Дүйсенова серпін бағдарламасының республикалық жобалық кеңсесінің алғашқы көшпелі жиынына қатысты. Бұл жерде оңтүстік өңірлерде жоғары сынып оқушылары арасында профориентациялық жұмыс жүргізу қажеттігі қозғалды. Сонымен қатар жас мамандарды жұмыс берушілердің сұранысы бойынша даярлау мәселесі талқыланды. Сіздерге қажетті кадрларды мемлекет даярлап бермекші. Сон есепке алуларыңыз керек. Сіздер де дәл осылай сол мамандарды даярлауға өздеріңіз тараптарыңыздан да қосуларыңыз болады. Яғни мемлекет бір 50%-ын, сіздер 50%-ын, себебі ертен ол кісілер сіздердің жұмыскерлеріңіз болып барады. Көшпелі жиында серпін түлектерін баспанамен қамту мәселесі де көтерілді. Бұл ретте оларға экономикалық мобильді сертификат беру жағы қарастырылып жатыр. Вице-премьер Тамара Дүйсенова сөз соңында жергілікті билік өкілдері де бағдарлама бойынша бірқатар тапсырма берді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, 24 KZ.